Алматыда жедел жәрдем көлігінің жүргізушісі зардап шекті. Белгісіз біреу оның бетіне химиялық сұйықтық шашқан. Соның салдарынан беті мен мойыны күйіп қалған жүргізуші тез арада ауруханаға жеткізілді. Медициналық қызметкерге жедел түрде дәрігерлік көмек көрсетілді. Қазір зардап шеккен ол нөмірі 4-ші қалалық клиникалық ауруханада емделіп жатыр. Енді полицейлер оқиғаның мән-жайын анықтауға кірісті. Жүргізушінің сөзінше кеше сағат 20 шамасында кезекті шақыртуға барған. Науқастың үйінің маңына келгенде көлігін қоярға орын таппаған 20 жастағы жігіт оған тиісіп артынша сөзге келген. Үйіне кіріп қайта шыққан азамат оның бетіне сұйық затты шашып жіберген. Аталмыш дерек бойынша Жетісу аудандық полиция басқармасында қылмыстық кодекстің 293-ші бабының нормалары бойынша қылмыстық іс қозғалып, қазіргі таңда сот алып тергеу амалдары жүргізілуде. Бұл іске қатысы бар сезікті де айқындалды. Ол 98-ші жылы туылған жергілікті тұрғын болып шықты жас азамат. Қазір ол полицияда түсінік беру үстінде.